kelin. Армысыз босағасы бекем, іргесі түзу қазақ елі Түркістан телеарнасында тікелей эфирде керемет келін ұлттық жобасы. Керемет келіндерімізді отбасымен бірге топтық сайыста көріп жүрсіздер. Бүгін кезекті санда біздің шырайлы Шымкент қаласынан келген келіндеріміздің сайысына куә боласыздар. Қазақтың салт-дәстүрі мен отбасы құндылықтарын дәріптейтін бірегей жобаның басты жүлдесі шетелге саяхат. Керемет келін. Әр дүйсенбі тікелей эфирде керемет келіндерді қолдап, қазақи құндылығымызды дәріптеуді ұмытпаңыздар, қымбатты көрермен. Біз сіздермен алда 2 сағат тікелей эфирде бірге боламыз. Бүгінгі қатысушыларымызға қолдау білдіріп, тікелей эфирге қоңырау шалып, әрине байланыс нөміріңіз экранның тұсында көрсетіліп тұр. Ендеше қымбатты көрермен, сіздердің әрбір қоңырауларыңыз біз үшін маңызды. Бүгін ерекше күн, ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесінің қарсаңында бүгін ұлттық киім күнін тойлап жатырмыз. Ендеше әр біріңіздің үстіңізден қазақтың ұлттық киімі табылсын деп бүгінгі қонақтарымызды осындай керемет ұлттық киімдерменен мен бүгін ортаға шақырғым келіп отыр. Хош келіпсіздер. Қымбатты қонақтар, хош келіпсіздер. Мінекей біздің бағдарламаға әркез ұлттық киіммен қазақи құндылығымызды дәріптеуге осындай ерекше қонақтарымыз келіп жатыр. Ендеше бүгінгі аналарымыздың ақ тілегін, ақ батасын алып, ұлттық киімнің ерекшелігі жайында, жалпы тарихы, бүгінгі таңда құндылығы жайында бірер ауыз ой пікірлеріңізді жолдасаңыздар деп едім. Енді құрметті барша біздің микрофонымызда көрермендері. Сіздерді бүгінгі ұлттық киім күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Қазір микрофонды ала қойыңыз. Бақытжан мырза сонау Түлкібас ауданынан арнай келіп отырған біздің қонағымыз, өнер иесі. Қайырлы күн, құрметті біздің Түркістан телеарнасының көрермендері, көзі қырағы көрермен. Бүгін ұлттық киім күні мерекесі құтты болсын. 14 Наурыздан бастап 22 Наурызға дейін түрлі айтулы мерекелеріміз тойлап жатырмыз. Бүгін енді ұлттық киім күні екен. Қазақ өзінің киіммен, өзінің дархан пейілімен, өзіне тән қадір қасиетімен белгілі болған. Менің үстімдегі енді қазақ халқындағы жастардың киетін шапаны. Қысқа шапан деп айтылады бұл. Қазіргі тілмен айтқанда кабинеттік шапан деп айтылып жатыр ғой енді. Түрлі қазақ халқында киімдеріміз мынау кішкентай періште болып дүниеге келген сәбиден бастап еңкейген қарияға дейінгі өзінің түрлі киімдердің атауы бар. Оның барлығының өзінің мән мағынасы, жөн жосығы бар. Менің үстімде киім енді ер азаматтардың мынау кеудесі жылы жүрсін деп, биелі барлық жері жылы жүрсін деп киілетін. Көктем мезгілі өздеріңіз білесіздер, күн бірде жылиды, бірде суиды, аумалы төкпелі болып тұрады. Сондықтан осы бір кезге өте қолайлы шапан деп білеміз. Керемет. Байқауымша күнделікті үстіңізден тастамайсыз, көктемгі мезгілде. Енді мен танитын біраз адамдар менен жакеті бар, басқасы бар, киіп жүремін. Үнемі киіп жүресіз, бәрекелді. Керемет. Дана ханым, Дана Мақатаева, Шымкент қаласынан бүгін арнайы келіп отыр. Филармонияның, Шәмші Қалдаяқов атындағы облыстық филармонияның әншісі, әркез ұлттық киімді насихаттап жүретін жандардың бірі. Дана, сіздің де пікіріңізді білейікші. Қайырлы күн, бүгінгі мерекеміз, ұлттық киім туралы мерекеміз құтты болсын. Мен де ылғи осы қазір қыз ұзатудамын. Тек ұлттық киіммен жүремін. Мен үшін ұлттық киім өте қымбат. Баршаңызды осындай ұлттық киімде жүрулеріңізге тілектеспін. Бәрекелді. Көп рахмет. Көркем әжелер тобының жетекшісі қазіргі таңда салт дәстүрімізді, ұлттық киімімізді, ұлттық өнерімізді насихаттап жүрген жандардың бірі Роза Әлімбекқызы. Мына ұлттық киім күні арнайы қойғаны өте дұрыс деп ойлаймын. Өйткені қазір көріп отырсыздар, мектептен бастап, кішкентай нәрестелерден бастап ұлттық киімі, тұсау кесе болсын, сүндет той болсын, бәрі ұлттық киім киіп жатыр. Бірақ та күнделікті ұлттық киім киюге мен бәріңізді шақырамын. Ал енді кішкентайынан бастап бірінші қызға тақия кигізеді. Тақия кигізіп, шашы желбіреп, тақиямен жүгіргеннен кейін
kız 13'ке толғаннан кейін қызы оң босаға отырғызады. Оң босаға отырғызғаны солақты уже басына бөр кигізіп, шашына шашбау тағып, қолына құс мұрынды сақина тағып, құстай самғап жүр деп. Ал шашбаудың жаңағы шолпының ерекшелігі қыз уже бұрынғыдай жүгірмейді. Өткен шолпы сыңғырлаған соң жүрісі түзі болады. Егер жүгіретін болса, ой мынау қандай қыз өзі тәртібіне қарайды. Сол себептен біздің қай киімі болса да өзінің жасына лайықтап неғылған ата-бабаларымызға мың алғыс. Ал енді арғаты ұзатылы уақытта сәукеле кигізеді. Сәукеле деген қандай сөзден шыққан? Сәукеле деген сөз сау келе жатыр деген сөзден шыққан. Яғни баяғыда машина болмай, түйеге жаңағы қыздың төркіндейтін киімдерін, жаңағы мал жосын төркіні жібереді ғой. Қайын жұртына. Сонда қайын жұрты алыстан келе жатып, сәукеленің биіктігі 2 метр болған екен. Сонда айтады екен, сау келе жатыр деп, сонда бірінші шүйіншісін ауылға бар кішкенде балалар хабар алады екен. Сәукеле деген. Сол себептен сәукеле киген жан қызым, кемешек киге жас кел деген екен. Біздің жасымызға келе берсін, көркем әжелер, міне кемешек киіп тұрмыз. Біз тек осындай іс-шараға емес, кәдімгі той томала құдайға да барлық жерде киіп жүрміз. Өзіміз ұлттық киімге не жетсін. Салт-дәстүр сақтап, дәстүрімізді дәріптейік. Біздің салт-дәстүрім Арабия мемлекеті шетел болсын көріп отқан шығарса, бәрі таңғала қарайды. Біздің қарапайымдылығымыз, біздің киіміміздің шеберлігін шеберлер, хас шеберлерге рахмет деп айтамыз. Бәрекелді, көп рахмет. Түркібас ауданынан арнай келіп отырған Гауһар ханым. Әжемізге ізеттілік жасап, микрофонды ұсынып жатыр. Әнипа Ысқақова, көркем әжелер тобының мүшесі. Бүгінгі мереке құтты болсын, ұлттық мереке күні. Мінекей қазақтың салт-дәстүрі қандай әдемі, ұлттық киімдер қандай жарасымды, қазіргі жастарға дейін киетін болды күнделікті. Біз өзіміз күнде киеміз, бұдан былай да осылай көшеде де барлық жерде киіп жүретін боламыз. Құтты болсын бүгінгі мереке. Көп рахмет. Гауһар ханым, сіздің де пікіріңіз тыңдасақ, Бәйдібек ауданынан арнайы келіп отырған қонағымыз. Иә, бүгінгі мереке құтты болсын. Осы қазағымыздың салт-дәстүрін дәріптеп, осылай жайнап, жарқырап жүре берейік. Көп рахмет. Ендеше бүгінгі ұлттық киім күні мереке құтты болсын дейміз. Біз енді бағдарламамызды мерекелік тамаша бір әнмен бастасақ деп отырмыз. Ах күлім деп аталатын тамаша әнді Дана Махатаеваның орындауында баршамыз бірге тыңдайық. Ал қымбатты қонақтар, сіздер төрге жайғассаңыздар болады. Жүрегім дайын.
Бәрекелді, керемет, тамаша ән. Я, бүгінгі ақ күліміз, бүгінгі аруымыз, ертеңгі келін, ертеңгі ана. Ендеше, қазақтың әрбір шаңырағының шамшырағы болған қазақтың келіндерінің ұлтқа берері мол болсын дейміз. Бағдарламамыз әрі қарай тағы да осындай тамаша әндерменен жалғасақ. Ордаға мен Бақытжан, мен Гауһарды шақырғым келіп отыр арнайы. Өздерінің бір емес, бірнеше әндерін бүгін ала келген екен. Келіңіздер, ортаға шақырамыз. Бүгін мереке, ұлттық киім күні. Әрине, ұлттық бағытта бір емес, бірнеше әндер бүгін студиямызда шырқалатын болады. Бәрекелді, Арман Бексұлтан ағамызды бақытты болыңдар деген әнін сіздер құрметтеріңізге тарту етейік. Қызықыраға көрінбейін. Бәрекелді, бақытты болыңдар деп аталатын тамаша әнді біз Бақытжан менен Гауһардың орындауында қазір тыңдайтын боламыз. Арман Бексұлтанның әні. Әр бір адам бақытты болуға лайықты дейміз. Бақытты біз қайдан іздейміз? Бақытты өз үйімізден, өз отбасымыздан іздегеніміз абзалырақ екен. Өйткені ең бақытты да керемет шақтардың негізі сол отбасында қаланатыны сөзсіз. Ендеше әр бір отбасына құт береке тілейміз, бақыт тілейміз. Ал енді біздің керемет келіндеріміз де бүгінгі сайысқа дайындықта үлкен қобалжумен күтіп тұр. Біз келіндерімізді студиямызға шақырмас бұрын бірнеше әндерімізді көрермендерімізге тарту етіп, келіндерімізді осылай ән шашуларымызбен қолдап отырмыз. Сондықтан да бүгін өнер иелері студиямызға көптеп келіп жатыр. Бұйырса, көркем әжелер тобының орындауында да бірнеше ұлттық әндерімізді тыңдайтын боламыз. Ал қазіргі кезек Бақытжан мен Гауһарда. Bağıttı bulundan.
Келин. Тікелей эфирде Керемет келин ұлттық жобасын одан әрі жалғастырамыз. Өткен аптада сынға түскен екі келініміздің бүгін жинаған дауыстарына орай нәтижесін шығаратын сәтте келген сияқты. Ендеше бір апта бойына біздің келіндерді қолдап, дауыс берген барша көрермендерімізге алғысымызды білдіреміз. Өткен аптада екі келініміз сынға түсті, яғни Сандуғаш Ерсінбекқызы, Жұлдызай Бақтиярқызы. Екі келініміз де Шымкенттік келіндер болатын. Ендеше жинаған дауыстарына қарай біз жеңімпаздың есімін қазір атап өтетін боламыз. Сандуғаш Ерсінбекқызы 2260 қаралы мен халықтың ыстық-ықыласына бөленіп, студиямызда 300 асыққа ие болған еді, яғни 300 ұпай жинаған болатын. Ал Жұлдызай Бақтиярқызы 185 мың қаралы менен студиямызда 280 асықпенен ұпай жинаған болатын. Әрине біз дәл осы студиядағы дауыстарын, ұпай сандарын және де халықтың дауыс беру барлығын қоса отырып нәтижесін шығарып отырмыз. Сонымен көп дауыс жинап айлық қортындыға жолдама алған Сандуғаш Ерсінбекқызы болып отыр. Ендеше Сандуғаш келінді біз тағы да құттықтаймыз. Бұйырса, айдың соңында осы айдың қортындысында тағы да сізді көреміз деген ниеттеміз. Ендеше халықтың лайым ыстық ықыласына бөленіп жүре беріңіздер. Ал енді бүгінгі сайысқа келіп жеткен келіндерімізбен таныс болайық. Бүгінде шырайлы Шым қаламыздан келіп отырған екі бірдей келініміз бар. Айгерім Нұрғазы қызы Данияр, Салтанат Нышанбай қызы Ажиханова. Ал енді біз келіндеріміздің сәлемін қабыл алмас бұрын, мен бүгінгі жобаның шарттарын таныстырып өткім келіп отыр. Яғни біздің келіндер 5 түрлі кезең бойынша сынға түсетін болады. Алғашқы кезең тегін білу тектілік деп аталады. Яғни келіндерімізбен жақын танысатын боламыз. Екінші кезең өнер сайысы, еркін тақырыпта өнерлінің өрісігең деп аталады. Үшінші кезең қазақтың салт-дәстүрін көрсетеміз. Дәл осы студияда дәстүрім, діңгегім кезеңі бойынша. Төртінші кезең сыр сандық, түрлі сауалдарымыз бар. Ұлттық бақытта біз келіндерімізге қоятын боламыз. Соңғы бесінші кезең дәм-думан сайысы. Әрине ұлттық тағамдарымызды дәріптейтін боламыз. Ал енді біздің сарапшыларымызда төрімізде отыр, ортамызда Әнипа Ысқақова, көркем әжелер тобының мүшесі, салт-дәстүрді насихаттаушы әжелеріміздің бірі. Хош келіпсіз. Сонымен қатар біздің ортамызда көркем әжелер тобының жетекшісі, денсаулық саласының үздігі Шапағат орденінің иегері, қазақтың ұлттық киімін, ұлттық ән өнеріне өздерінің үлесін қосып жүрген әжелердің бірі Роза Әлімбекқызы, және де Бәйдібек ауданынан арнайы келіп отырған өнерпаз Гауһар ханым арнайы келіп отыр. Хош келіпсіздер. Біздің келіндерімізге сарапшылық жасап, өздеріңіздің пікірлеріңізді жолдауға әрине болады. Сіздердің әрбір айтқан өнегелеріңіз, әрбір айтқан пікірлеріңіз біз үшін және біздің келіндеріміз үшін өте маңызды. Салт-дәстүрімізді дәріптеп, ұлттық құндылықтарымызды насихаттап жүрген біздің әжелерден аларымыз өте көп деп ойлаймын. Ендеше тағы да хош келіпсіздер. Ал олай болса, алғашқы кезеңді бастасақ, біз келіндерімізбен осы бірінші кезеңде жақын танысатын боламыз. Ендеше біздің алғашқы келініміз Айгерім келін сонау шырайлы Шым қаламыздан арнайы келіп отыр. Айгерім Нұрғазы қызы Данияр. Алдымен экранға назар аударайық. Айгерім жайында арнайы дайындалған бейне материалды алдымен тамашылап алсақ. Сіздерден кешірім сұраймын. Өзім тартып қалдым.
армысың деп. Армысың алаш елі. Армысың ар намысты алаш елім. Киесің дау соқпаған асқақ жерім. Жолыңа шаң жықтырмай тұлпарымның дәстүрін биік қойған ата тегім. Армысың әділ қазы алқаларым. Жалынды сәлемім бұл баршаңызға. Өтеміз бабамыздың еліндегі жаныстың келінімін ардақтана. Нұрғазы Бибі Нұрдың қызы едім. Ныспым айерім қоңыраттай рулы елдің. Есболдай азаматым бар арға сүйер. Алла берген бес бала тәрбиеледім. Келіндер сайысына келдім міне. Келіндер сайысыма келдім міне. Дәстүрім дариядай салтым кеме. Сол дарияда қайнайық келіндердің. Өнерді көрсетіп бірігіп бірге. Бәрекелді көп жасаңыз, хош келдіңіз. Айгерім, кішкене толқып тұрсыз, байқап тұрмыз, сезіп тұрмыз. Жолдан қазір ғана келдіңіз. Сондықтан да еш қобалжымаңыз, сізді қаншама телекөрермен қолдап отыр. Сәттілік тілейміз. Кіммен бірге келдіңіз, сізді қолдап келіп отырған біздің қонақтарымыз бар екен. Өзімнің сіңілім, есімі айтады. Менің есімім Көсәр, осы Шымкенттен боламын. Бәрекелді. Бізде жаңа білесіздер ғой, үйдің үлкен баласын, тұңғыш баласын, атасы мен апасының баласы дейді. Апасының баласы келді, есімі Жәнібек, тұңғыш баламыз. Бәрекелді, бүгін анасын қолдап келіп отыр екен ғой. Бәрекелді, жарайсыңдар. Ал ендеше бүгінгі бағдарламаның барысында сіздің қолдаушыларыңыздың да өнерін көреміз деген ойдамыз. Көп рахмет, сәттілік серік болсын дейміз. Танысқанымызға қуаныштымыз. Әрбір шаңырақтың ұйтқысы болған мінеке біздің қазақтың келіндерің. Осылай біз мақтай аламыз. Өйткені алтын құрсағана екенсіз, қазақтың ұрпағын көбейтіп, бала тәрбиесінде атқарып жатқан істеріңіз аз емес екен. Ұрпағыңызбен мың жасаңыз. Рахмет. Біздің келесі келініміз Шымкенттен Салтанат Нышанбай қызы Ажиханова. Салтанат, қош келіпсіз. Рахмет. Өзіңіз туралы дайындалған арнай бейне материалға назар аударайық. Онан соң сіздің де жаныңызда қолдап келген жандармен танысатын боламыз. Ал экранға назар аударайық. Керемет келін студиясының қонақтарына Құлшығаш елінен бір сәлем. Менің есімім Салтанат, менің жасым небәрі 34-те. Қазіргі таңда 3 ұлым бар. Құдай қосқан жарым мен отау құрғанымызға 17 жыл болды. Өзім жеке кәсіпкермін. Кәсіп бастағалы 10 жыл болды қазіргі таңда. Жаңа клиенттің ырзашылығын алудамыз. Үлкен рахмет айтқым келеді. Бай мебель жиһаз дүкенінен, Бай мебельден. Мебель сату бойынша номер 1-ші маманымын. Бос кезімде қонақ күтіп, достарымды, туысқандарымды шақырып күткенді ұнатамын. Және де бос кезімде психологиялық инфобизнес өзімді дамыту үшін көп кітаптар оқимын. Керемет келін. Бәрекелді Салтанат, хош келіпсіз, кәсіпкер екенсіз. Анамнау кәсіпкер емес, нөмірі бірінші кәсіпкер екенсіз. Бәрекелді, оның өзі үлкен бір жауапкершілік былайша айтқанда. Сізді қолдап келіп отырған жандар кім екен танысып алсақ? Бірінші сәлем бердік Құлшығаш елінен. Бақытты болыңыз. Арғынның қызымын, Қоңырат Құлшығаш еліне келін болып түскенмін. Қазір менімен келген келінім Аделина, қайынсіңілім Жанел. Бәрекелді. Бірге өнер көрсететін боламыз. Ой, бәрекелді. Рахмет, тағы да хош келіпсіздер. Сәттілік тілейміз ендеше. Ал қымбатты көрермендер, Айгерім келінің тобымен, Салтанат келінің тобымен таныс болдыңыздар. Қолдап отырыңыздар. Біздің бағдарлама тікелей эфирде 2 сағат бойына жалғасын табады. Ендеше сіздердің әрбір қоңырауларыңыз маңызды. Біздің келіндерімізге деген айтар ізгі лебіздеріңіз болса, жолдауларыңызға болады. Ал олай болса, біз сәттілік тілейміз. Және де сіздерді қобалжып отқандарыңызды байқап тұрмыз. Сондықтан да сіздерге арнайы біздің бүгінгі қонақтарымыздың орындауында тамаша әнді тарту етсек деп отырмын. Ортамызға мен Бақытжан Мырзаны шақырғым келіп тұр. Көңіл күйлеріңіз көтеріңкі болсын. Бағдарламамызды тағы бір әуезді әнмен әрлеп алатын боламыз.
Бахчан мырза, кандай аныңызды чыркап бересиз дәл хәзер? Енді мен Құралай Сәтмұхамбетова апайымыздың жаңа әні бар. Бауырға арнау деген сол әнді сіздердің құрметтеріңізге осындағы сайысқа түсіп жатқан келіндердің құрметіне барша көзі қырағы көрермендердің құрметіне тарту етейік, қабыл алыңыздар. Бәрекелді, керемет. Керемет тақырып, әрине. Әр қазақ бір-біріне бауыр ғой. Керемет келін ұлттық жобасын ары қарай жалғастырамыз. Біз екінші кезеңге келіп жеттік, яғни өнер сайысы еркін тақырыпта біз келіндеріміздің өздерінің тобымен бірге көрсететін өнерлерін тамашалайтын боламыз. Яғни өнерлінің өрісі кең деп аталады. Ал ендеше Айгерім келінің тобынан басайық.
Қандай өнерді алып келдіңіздер бүгінгі сайысқа? Байқауымша қолөнер шебері сияқтысыз, иә? Иә, иә. Аха, мына әдемі гүл шоқтарының барлығын өзіңіз жасадыңыз ба? Апарып таныстыра берейін ба? Сол жерден көрсетсеңіз де болады. Aha, қолыңызға алып көрермендерімізге де көрсетіп жіберіңіз. Бұл енді әрине бұл қол еңбегі ғой. Қол өнер шеберлігінен. Aha, сәл келе қойыңыз ортаға. Мен аяқ бауып байламаппын. Мен өзім үйде 5 баланың анасымын. Жаңа дегендей, қолымыз бос кезде осындай андай немен изоламен айналысып осындай түрлі түрлі гүлдерге істеймін. Одан аста жаңал дегендей тігіс тігіп арасында қазір шығып атқан жаңал дегендей той бастар бар ғой немен істеген. Жаңа гипстермен істеп жатқан той бастар істейміз. Бәрін өзіңіз қолдан жасайсыз? Иә, өзім қолдан жасаймын. Барлық туындылар өзіміздің қолымыздан. Қолдан бос уақытта әрине бәрін істеуге тырысамын. Үлгеріп жатырсыз ба бәріне? Иә, үлгеремін. Тәрбиесі бар дегендей. Иә, өзім мектепте жұмыс істейміз, бастауыш мұғалімін. Бос уақыттарда бәріне үлгеруге тырысамын. Иә, бәріне үлгеруге болады дейсіз ғой, иә? Болады. Бұл өнерді қайдан үйрендіңіз? Өте ерекше. Бұл өнерді 2022 жылы жаңа қызығушылық болды. Осындай гүл істеп көрейінші. Жаңа дегенде бәрін істеп көріп жатырмыз ғой, енді бұны да көрейік деп бастадым. 2022 жылы істеп көруге бастаған едім. Шүкір Аллаға. Нәтижесінде жаңа дегенде жемісінде көріп келе жатырмын. Яғни тапсырыспен де жасайтын болдыңыз ғой. Иә, тапсырыспен жасаймын. Жаңа дегенде 8-ші наурыз. Әр кәсіп болып тұр. Кәсіп қазір айтқанда осы гүлдермен жаңа шамдармен кәсіп, осы гүлдермен кәсіп, жаңа той бастармен жаңа арасында тігін, қазақша желетке, қазіргі жаңа хит болып жатқан топ, солармен істеймін. Бәрекелді, керемет, қолыңыз дерт көрмесін. Өзіңіз үйреніп осындай кәсіпке айналдырып жатыр екенсіз. Бұйырса, бұл кәсібіңіз кеңейе берсін. Өзіңіз үйретіп жатқан, оқытып жатқан балаларға да үйретіп, жалпы қолөнер шеберлігінің ерекшелігі жайында айтып түсіндіріп жүрген боларсыз. Әрине, сұрағанға. Керемет. Ал ендеше қалған дүниелеріңізді көрсетіп жіберейік біздің көрермендерімізге. Апарып қойсаңыз болады. Жаңа өзіңіз айтып өткендей, құрақпенен арнайы доп жасаған екенсіз, әрі жұмса ойыншық деп айтуымызға болады, иә? Тамаша. Сіздің керемет қолөнеріңізді ары қарай әнменен жалғаймын деп, мұнда қыздарымыз белсеніп отырған сияқты. Солай ғой? Өзім айттым. Аха. Өзіңіздің орындауыңызға ортаға шақырамыз олай болса. Келе қойыңыз. Қандай ән орындап бересіз? Перзент сыры Гауһар Әлімбекова апамыздың перзент сыры деген анама, екінші анама, әкеме, соларға рахметімді, алғысымды айтып бергім келіп тұр. Бәрекелді, ендеше ортаға шақырамыз, келе қойыңыз. Біздер бал едік, түсінбеппіз, түсіне алмай жүрміз.
Рахмет, Айгерім. Бәрі келді. Жайғассаңыз болады. Ал, олай болса, біз кезекті салтанат келінің тобына беретін боламыз. Менің қайын сіңлім кішкентай кезінен ән айтады. Қазір өзім тамағым ауырып тұр, өзім айтайын десем, сол үшін мені қолдап қайын сіңлім келді, сол айтады. Бәрі келді. Ендеше қайын сіңліңіз Жанелді біз ордаға шақырамыз, жеңгесін қолдап келіп отырған. Аха, Жанел, қош келіпсіз. Stop!
Бәрекелді, керемет, көп рахмет, Шанель. Жұлдызың жана берсін. Бүгін жеңгеңді қолдап келген екенсің, өнерің үстем болсын дейміз. Жеңгесімен қайын сіңлісі жиі сырлас тұратын болар, е? Солай ма? Салтанат ханым. Иә, екеуміз сырласамыз. Негізі қайын сіңілім еркелетіп, ерке қыз деймін. Өзі өте ерке, бірақ дарынды, көркіне өзі сай. Есімі Жанел. Ән айтады кішкентай кезінен. Мен келгелі ән айтады. Сол. Бәрекелді. Мінекей, бүгінде тамаша әніменен сізді қолдап келіп отыр екен. Отбасыларыңызда құт береке арылмасын дейміз. Рахмет. Ендеше біз үшінші кезеңге өтейік. Үшінші кезең қазақтың салт-дәстүрін насихаттау кезеңі, яғни біздің студиямыздағы топтар, келіндердің тобы сіздердің көз алдарыңызда қазақтың бір ұлттық салт-дәстүрін көрсететін болады. Үшінші кезең дәстүрім діңгегім деп аталады. Біздің келіндеріміз қазір салт-дәстүрге дайындалып үлгергенше, біз тағы да керемет әнге кезекті бергіміз келіп тұр. Мен ортаға Дана Махатаеваны шақырғым келіп отыр. Өйткені біздің қазір келіндеріміз тұсау кесер дәстүрін жасамақшы екен. Кішкентай бүлдіршініміз дайын болғанша, біз әуелетіп ән салу үшін ортаға Дана Махатаеваны тағы да шақырамыз. Келе қойыңыз Дана. Микрофоныңызды қолыңызға ала қойыңыз. Қазақтың аруларына арналған керемет бір әніңіз бар екен, сол әнді шырқап берсеңіз деп отырмын. Қызы бар үйдің назы бар деп аталатын тамашан. Солай ғой, е? Шында да әрбір үйдің аруы, әрбір үйдің бір қызы бар үйде береке болады дейді ғой. Сол берекеден арылмаңыздар. Осындай тамаша әнді Дананың орындауында тыңдайық. Қыз деген ана, ұрпағын жалғайтұғын, қыз
Керемет, көп рахмет Дана Махатаева. Ал біз бағдарламамызды тікелей эфирде одан ары жалғастырамыз. Қазақтың салт-дәстүрін насихаттау үшін біздің ортамызға келген келіндеріміздің тобына кезекті береміз. Әйгерім келін кішкентай бүлдіршіннің қазір тұсаукесер рәсімін жасамақ ниетте. Кішкентай бүлдіршініміз дайын болғанша мен Салтанат келіннің тобына кезекті бергім келіп тұр. Аха, Салтанат, кезек өздеріңізде. Шашын өреміз бе? Микрофонды қолыңызға ала қойыңыз. Және де сіз тоқталып өтетін салт-дәстүрдің мән маңызылығын ашып көрсетеді деп ойлаймын. Бүгін біз микрофон. Бүгін біз ата-бабаларымыздан келе жатқан шаш өру үлгісі және де шолпы, қазіргі таңда шолпы деген жақсы нәрсе ғой, оны көпшілік білмейді. Соны біз көрсетіп, шолпысын тақпақшымызды қазір көріп көрсетеміз. Керемет. Келінің бір жағы. Микрофонды қоя қойыңыз. Аха, шашты өзіңіз өресіз ғой. Иә. Екеуміз өреміз. Екі жеңгесі екі жағынан өреді. Қайынсыңылым сұлу қып қоямыз бүгін. Мынау біздің шолпымыз. Есіле беретін шығар, иә? Мынау біздің шолпымыз. Қазақта қызды 40 үйден тыю деген бар да. Соны әр қыз 15 жасқа келгенде екі жеңгесі екі ортасына алып, екі жағынан шашын өреді. Ол қыздың бой жеткендігін, жаңағы бой жеткендігін, уже көзге түскендігін білдіртеді. Сол үшін шолпыны астына, ең соңына тағылады. Ол сылдырлағанда қыздың келе жатқаны, өзінің қалай ұстау керектігінің бәрін білдіртіп тұрады. Қыз келе жатқанын естігенде, мысалы, шолпының дауыстары шығады, шылдырлапшы. Сол шыққан кезде үлкен кісілер өздерін жестіре бастайды. Ол жерде үлкендерде әртүрлі әңгімелер кетеді. Қыздың келе жатқанын көріп, өздерін жиыстырып, қызға үлгілі болу мақсатында өздерінің әдемі сөздерін айтып, соларды үйретеді қызға. Шолпы негізі күмістен бар, алтыннан дайындалғандар бар ғой. Басқа өте массаж ретінде есептелінеді. Қыздың кеудесін тік ұстауға, өзін еркін сөйлеуге деген... Жүрісінің түзуі болуына әсерін тигізеді дейсіз ғой. Иә, соның бәріне әсер етеді. Тіпті шолпыңда қатты шылдырлатпай жүр деп әжелеріміз бұрын айтатын, иә? Микрофонға айта қойыңыз. Егер дауысы шықса, оның әдептілігін білдіреді. Мысалға, айтады ғой, шолпының дауысы шықса, ол қыздың әдепсіздігін білдіреді. Сол себепті шолпыны сылдырлатпай, жай жүріп, сонымен нәзіктігін көрсету мақсатында негіз осылай шолпы деп ойлап тапқан. Сонымен шолпы тағудың мәнісі осында жатыр дейсіз. Міне, әдемі болды. Негізі қыздарымыздың бәрі осылай тағып жүрсе әдемі болады ғой. Барша қазіргі қыздарымызға құлақ қағыс дейсіз ғой. Енді қазіргі таңда шолпының да шашпаудың да бірнеше үлгілері қайта жаңғырып шығып жатыр, иә? Оны пайдаланып, бір әшеке бұйым ретінде тағып жүрсе, біздің қазақтың ұлттық нақышымызды насихаттап жүреді. Шүкір, қазіргі таңда да қыздарымыздың арасында осындай шолпы, қазақи әшекелер таққан қыздарды жиі көріп жатамыз. Оның өзі біздің ұлттық құндылықтарымыздың жалғасып жатқандығын білдіреді. Бәрекелді. Ал олай болса, көп рахмет жеңгелеріне. Шолпыңыз әдемі жарасып қалды, Жанел. Осылай тағып жүріңіз. Шашыңызды да әдемі ұзын екен. Өрілген шашқа шолпы тақса, одан сайын қыздың ажарын аша түседі ғой. Ал ендеше, Айгерім келіннің тұсаукесер рәсімін бастауға дайын екен. Тұсаукесер рәсімі жайында тоқталып айтып өте берсеңіз болады. Мән мағынасына тоқталсаңыз, ерекшелігіне тоқталсаңыз. Ақ жолымызды төсек, кәнекей тәй-тәй деп жетектеп бүлдіршініміздің тұсауын кесу үшін алдымен біз ақ төсенішімізді төсеміз. Солай ғой.
Өзіңіздің сәбиіңіз ғой. Иә. Өзім 4 баладан кейінгі үпілеп. А, 4 ұлдан кейінгі қыз болды ғой. 4 ұлдан кейінгі туылған қызымыз. Есімі кім екен? Есімі Қазына. Қазына, шаңырақтарыңыздың қазынасы екен ғой. Қазынаның тұсауы бүгін Түркістан телеарнасында мінекей киелі сахнада кесілейін деп тұр. Оның өзі де бір үлкен, бір жақсы істеп білеміз. Қазылықтың нышанын деп білеміз. Мен жаңамыздың қызымыздың тұсауын, қыз баланың тұсауын әйел адам кеседі дейді. Әйел адам кеседі деп естідім енді. И жаңа қайшымен емес, жаңа пышақпен кесіледі деп. Соны жаңалдегідей соны сіз айтып өттіңіз. Жаңа осы әжелеріміздің ішіндегі медицина саласындағы стажы көп деп айтып өттіңіз. Сол сияқты сол немнің қызы. Дәрігер болсын деген ниетпенен. Дәрігер болсын, білікті маман болсын. Болсын деп апамызға кестіреші деген едім. Есіміңіз атай алмай тұр. Өзі апасына кестіргісі келіп жатыр екен, ниет етіп. Сіз сияқты бола берсін. Сіз де шетіне бір шетіне. Апа, келе қойыңыз. Сіз де сияқты бола берсін. Бұл кісі байлайды. Біреуіңіз байлап жетектеңіздер. Оның өзі үлкен ырым ғой біздің қазақта. Мына тұсаукесер рәсімі өте ол керемет. Негізі өлең айтқанда білесіздер ғой, күрмеуіңді шешейін, тұсауыңды кесейін дейді. Баяғыда күрмеуді шешу үшін арқанды арнайы керегеге байлап қойды екен. Бала бір жасқа дейін арбе жүгіріп кетіп қалмасын деп. Сөйтеді деген 11 қазық қағады, сөйтіп баланы жүгіртеді. Кім бірінші жүгіріп келсе, сол кесіп, сол жаңағы баланы жетелеп әкетеді екен. Біз енді Құда қаласа, мына Әнипапай аяғын байлаңыз сана жіппен. 9 шекпен кеседі дейді. Өмірі 9 болсын деп. Көк шекпен кеседі дейді, ала жіппен кеседі дейді. Енді жаңа жолы ашық болсын, ешкімнің ала жібін аттамасын. Күн мен түн, ақ пен қара деп жаңа. Қалай дегенде де жақсы ниетпен кеседі ғой. Жақсы ниетпен кесейші деп. Ал енді ортаға сіздердің жолдарыңызды берсін. Сіздер ала жіпті байлайық. Жіпкен. Мен апа жіп. Аха, ортаға. Ортаға тұрғыза қойыңыз. Негізі қыздың күрмеуін шешеді екен, баланың тұсауын кеседі екен. Бұрынғырын бойынша. Иә, ұл баланың тұсауын кескенде пышақтың жүзін жоғары қаратады екен. Жүзі жарық болып жүрсін деп. Қыз баланың, қыз баланың тұсауын кесерде пышақтың жүзін төмен қаратады екен, қазақтың инабатты ұян қыздарының бірі болсын деген ниетпенен. Ал олай болса, бисмилла деп. Баталарыңызды сосын берерсіздер біздің қызымызға. Ал бисмилла, тұсауы кесіліп жатыр Қазына қызымыздың. Ай, бәрекелді. Ал құтты болсын тұсауының кесілгені. Қанеке тай-тай етіп, қаз-қаз етіп жетектеңіздер қыздарыңызды. Өлеңдетіп. Микрофонды алып. Ал жүре берді. Тай-тай басып, тай басқан аяғын басып, тұсау кесіліп келе жатыр қызымыз. Құтты болсын. Рахмет, рахмет. Сауыңды кесейін. Сіздер сияқты бола берсін осы қызым. Ай, бәрекелді. Мұна апа сізге. Қазақтың жөн жүрауысын мене. Көпті көріңіз. Апа, мұна сізге біздің атыңызға. Қағаласы енді өздерің етқан екес үлкен дәргер болсын. Я, оңен соған жеткісін. Шипасын берсін. Тікелей берде керемет келін ұлттық жобасын одан әрі жалғастырамыз. Біздің келіндер үш кезең бойынша сынға түсті. Алда әлі екі кезең бар. Ендеше сол үш кезеңді қорытындылап, ұпай сандарын беріп алсақ деп едім. Қымбатты сарапшылар, бірінші өздеріңіздің ой пікірлеріңізді айтып өтсеңіздер, алғашқы кезең өзін таныстыру, тегін білу, тектілік деп аталады. Өзін таныстыру бойынша біздің келіндеріміздің сәлеміне қаншалықты көңілдеріңіз толды, сол жайында айтсаңыздар, және біздің асықтарымыз арқылы ұпай сандарын берсек, бірінші кезең. Енді сәлем сөздің анасы істеді ғой, сәлем беру жағынан өте дайындалған көрініп тұр. Екі келінде
екеуі де құрғала алақан емес. Біреу бес нәресте туып, төрт баладан кейін қыз тумай қоймаймын деп қыз туған екен, ол қыздың тұсауын кесіп отырмыз. Өте көреген, естуіміз бойынша сол бір бала болған екен, сол үйге келем, осы үйде мен келім болам, осы ұрпақты көбейтем деген әгерім келінге мың алғыс. Өйткені Бауыржан момышұлының өзі айтқан, кім батыр дегенде ол қыз батыр. Басқа елге барып, сол жердің салтын сақтап, сол жердің ұрпағын көбейтіп, тәрбиелі ұрпақ тәрбиелеген келіндерге мың алғыс деп, екеуіңізді батыр келісіздер. Ал мына екінші, мына салтанат келіміздің енді білім жағынан, кәсіпкерлік жағынан барлығын айтып отыр. Өзі сегіз қырлы бір сырлы дейді ғой жігіттер. Тура сол сияқты сегіз қырлы бір сырлы екен. Қайын сіңілісімен қандай қатынас екен оны да көріп отырмыз. Тәрбиені әлде бөліп бере беру керек. Ал енді мына төркінде жүрсе де сіңілісін алып келген Айгерімгелге жақсы, екеуіне де бірдей жақсы деген баға берсем бе деп отырмын. Аха, олай болса мына асықтармен білдірсеңіздер ұпай сандарыңызды. Сандуғаш, салтанат келінге қанша асық бересіздер? Бір асық немесе екі асық? Екеуіне екі асықтан беруге болады. Екеуіне екі асықтан екі ұпай деп айтылады. Әр асық 10 ұпай саналады, яғни екеуіне 20 ұпай берілді. Қағазға түртіп қоя қойыңыздар. Және бағдарламаның соңында біз есепке алатын боламыз әр бір ұпай сандарын. Екінші кезең бойынша Анипа апайымыздың өнерлінің өрісі кең. Жалпы сәлемдесу кезеңі бойынша екі асықтан беріп тұрсыздар, иә? Бірлесе отырып, ақылдаса отырып осылай болды ғой. Екінші кезең өнерлінің өрісі кең, яғни еркін тақырыпта өнер көрсету бойынша біріне қайын сіңілісі көмектесіп қолдап жатыр. Келіндеріміздің өздері де ән шырқап жатты. Мынау бірінші келіннің өнерін көрдік. Иә, мынау не деген керемет, мынау қол өнер деген уақытын босқа кетірмей, осындай қол өнермен айланысып, әрі балаға қарап, әрі атенеге қарау, бұл деген жаңағы үйде отырып өнерлерінің бәрі өрге жүрсін. Керемет болды мына бірінші келіндікі. Екінші келін жаңағы қыздың қайын сіңілісін шашын өріп, шолпы тағып, қыз сәнін құрып, бұрынғы қазақ салт дәстүрімізді жаңғыртып, сондай бір әдемі жақсы көрініс көрсетті. Сол үшін үш-үштен бергім келеді мен. Үш-үштен, иә? Иә, екеуіне де. Салтанатқа үш асық, екеуіне де үш асықтан бересіздер ме? Иә, иә, иә. Жақсы, олай болса, салтанатқа да, және Айгерімге де үш-үш асықтан. Мен қол түртіп жазып қойып жатырмын. Үшінші кезең дәстүрім діңгегім. Қазақтың салт-дәстүрі бойынша, айтып өтсеңіздер, екі жақ, екі түрлі. Гауһар ханым, бір жақ тұсау кесті, Айгерім келін, салтанат келін, жаңа шолпы тақты. Көңілден шықты ма? Бірінші келінге айтарым, әжелеріміз айтқандай, біз ұл тәрбиелеп, қол өнеріде керемет ұнап отыр. Өнерінде, үй тірлігінде қатар алып жүрген келін. Мен өз басым үш асықтан беретінем, екінші келінге де сондай баға беретінем. Екінші келінге де үш асықтан, иә? Анау қайын сіңілісінің шашбауын тағып, қыз тәрбиесі жөнінде, үйге кіріп келе жатқанда сылдырлап, үйдегі қариялардың өздерін жинақтайтыны сол айтып өткенін ұнады. Өте жақсы, керемет. Жастарға үлгі болады деп ойлаймын. Келісілген түрде, яғни ақылдаса отырып осылай үш-үш асықтан бердіңіздер. Үш кезең бойынша, яғни біздің екі келінге де теңдей баға беріліп жатыр. Мінекей Айгерімнің сандықшасы, салтанаттың сандықшасы. Ал олай болса, біз төртінші кезеңге өтеміз. Төртінші кезең сыр сандық деп аталады. Яғни біздің сыр сандығымызда бірнеше сауалдар жасырылған. Қазақтың салт-дәстүрге байланысты сауалдарымыз бар. Және де бейне сауалдарымызда бар. Арнайы фотосуреттерге қарап, біз келіндеріміздің ойының ұшқырлығын білетін боламыз. Және де жаңылтпаш бойынша да сайысқа түсетін болады. Ендеше төртінші кезең сыр сандық.
Ендеше екі келінді мен қасыма шақырғым келіп тұр. Айгерім, Салтанат, келе қойыңыздар. Мына сандықшаның ішінде бір емес, бірнеше сауалдар бар. Ішінен алып, қандай сауал қолыңызға түсті, соның жауабын беретін боласыздар. Aha, мына сандықшаның ішінде бір-бір сауал алсаңыздар. Және ортаға тұра қойыңыздар. Сауалдарыңыз алдыңыздар, я? Түйме мұрындық. Айта қойыңыз. Түйме мұрындық. Толықтырып оқсаңыз, түйе мұрындық шығар. А, түйе мұрындық. Түйе мұрындық дегеніміз не? Түйе. Ал, Айгерім, сіздің сауалыңыз қандай? Дәмету. Дәмету. Сіздер жалпы ойлануға бір минут уақыт береміз. Егер де ойланбайын, бірден жауап берем десеңіздер, бірден жауап беруге де болады. Мен жауап бере берейін дәметуді. Дәмету дегенді жаңағыдай бәріміз білеміз ғой. Аяғы ауыр келіншектер дәметіп қаламыз. Еміз өлі келіншектер дәметіп қаламыз. Айтсам болады. Мысалға, ас жағынан да дәметіп қаламыз. Дәмету деген өзім сүйтіп түсіндім енді жа. Дәмету деген нәрсені. Жалпы ойын түсіндіңіздер ме, әжелер? Түсіндім. Еміз өлі келінге. Микрофонға. Микрофонға сөйлесеңіз, микрофонға сөйлесеңіз. Соған жаңағы бір нәрсеңді бер ана тамағынан кішкене келінге апарайын, еміз өледі, дәметіп қалады деп айтады. Өте дұрыс айттың, өте орынды. Тікелей эфирде керемет келін ұлттық жобасы. Одан әрі жалғастырамыз. Біз 4-ші кезеңге келіп жеттік. Біздің келіндеріміз салт-дәстүр бойынша түрлі сұрақтарға жауап беруде. Кезек Салтанат келінде. Салтанат, сізге түйе мұрындық дегеніміз не? Осындай сауал келіп түсті, я? Жауабыңыз дайын ғой. Түйе мұрындық қыз ұзатылып келе жатқанда алдынан апалар шығады. Біздің кәдеміз кәні дейді. Сөйтіп, мен кәдемді берем, сосын бұлар ақпатасын беріп шығарып салады. Сол. Жақсы, я, менің қолымда да бұл жауаптар тұр. Жалпы біздің келдеріміз жаңылып жатқан жоқ. Түйе мұрындық дегеніміз, бұл ғұрпымыз ұзатылып жатқан кенішек көшенің жолында отырған ауылдың адамдары, яғни жастары, әйелдері керуен аттың ноқтасынан, не түйесінің бұйдасынан ұстап тұрып сұрайтын кәдесі. Қыз анасы оларға кәдесін жасайды, кәде алған соң риза болып, бақыт тілеп, батасын беріп, жол болсын айтып жатады екен. Бәрекелді Салтанат, рахмет, сіздің жауабыңыз қанағаттанарлық. Орныңызға жайғассаңыз болады. Ал енді біз келіндеріміздің енді ой ұшқырлығында байқасақ, ол үшін экранға суреттерді назарларына ұсынамыз. Сол 4 суреттен бір ой айту керек, бір-бірінмен байланысты болу керек. Бұл айтылған ой. Ендеше алғашқы 4 сауал Айгерім келінге жолданады, яғни 4 сурет көріп тұрсыз экраннан. Кішкене ой түйіндеп алыңыз, және 4 суретті байланыстыра отырып бір ой айтуыңыз керек. Үйді көріп тұрмыз. Үйді көріп тұрмыз, одан кейін жолбарысты көріп тұрмыз, одан кейін ағып жатқан суды көріп тұрмыз, и уақытты көріп тұрмыз. Енді мен әрқайсына тоқталып айтайын ба? Ең бастысы тоқталып емес, байланыстыруыңыз керек. Осы 4 суреттен бір ой айтуыңыз керек, бір-біріне байланысу керек олар. Сіздің енді ойыңыздың ұшқырлығын білейік. Тапқырлығыңызды, ұшқырлығыңызды байқайық. Ойыңызды жинақтауға болады. Ойланып тұрған адамға жағаласпай, біз әдей уақыт беріп тұрмыз. Уақыт бұл жерде қанша сағат сатып алсақ та, мысалы, уақыт сатып ала алмаймыз ғой. Сол сияқты әр күнімізді, әр уақытымызды бағалай білейік дегім келеді. Одан кейін мөлдіреп аққан суды айтайыншы дегенім. Мөлдіреп аққан суымыз. Үстінде көпіріміз бар, иә? Иә. Сол суға, мөлдіреп тұрған суға жаңағы дегендей тамсанып қарап тұрған жолбарысымыз. Сөйтіп айтайын деп тұр. Үйіміз. Арыстандай айбатты деген сөзді білеміз. Жолбарыстай.
Aha, болады. Қасыңыздағы қайсыңыз ойыңызды толықтыруға болады. Өйткені сіздер топ болып сайысқаннан кейін міндетті түрде бұл кісілердің де жауаптары қабылданады. Микрофонды қолыңызға ала қойыңыз. Уақыт өзіңдей ағып, және де уақыт өзіңдей ағып жатыр десек те болады. Ал мына жерде жолбарысты көрсек, Қазақ жерінің жігіттері былай айбатты, қайратты, қайратты деп айтуға болады. Мажат Жұмабаев атамыздың өзінің арнайы жазу өлеңі бар еді ғой. Сол сияқты ал мынау үйде көрсем, жарықтың бәрі жанып, бір отбасы болып жиналып, бір кеш өткізіп жатқан сияқты. Менің ойымша. Аха. Барлығын енді байланыстырғандарыңыз тіптен керемет болар еді. Уақыт қанша сырғып өтсе де шаңырағыңыздың шамшырағы сөнбесін деген сияқты ары қарай байланыстырып кетуге болады. Қандай білесіз? Уақыт қанша сырғып өтсе де шамшырағымыздың үйіміздің оты сөнбей, өзі суымыз мөлдіреп, Арстан да айбатты ұрпақ тәрбиелеп жүре берейік. Жақсы. Рахмет. Аха, жақсы. Рахмет. Ал енді кезек Салтанат келінде экранға назар аударайық. Мінекей, Салтанат, сізге арналған суреттерді қараңыз. Гүліміз тұр. Ол гүліміз қол шатырдың астында тұр, бірақ көрініп тұр. Және қолына компьютер ұстаған ер азаматты көріп тұрсыз. Біздің биік тауларымыз және мұнда мысық өзінің баласымен бірге жол жиегінде кездесіп тұр. Ой түйіндеулеріңізге болады, кішкене ой қорту үшін бір уақыт берейік аз ғана. Бір ой айтуға боларлықтай суреттер тұр, қарап тұрсаңыз. Әр заманның өзінің бір ерекшелігі болып жатады ғой. Қазіргі техникасы дамыған заманда өмір сүріп жатырмыз. Соның бір айғағы ретінде неке қолда отырған, қолына компьютер алып отырған ер азаматты көріп тұрмыз. Көзінде көзілдірігі, жалпы оқымыстының бейнесінде көріп тұрмыз. Енді сіз жақсы жағынан аласыз ба, немесе басқа кеңес үшінін аласыз ба, өзіңіздің енді ұшқырлығыңызға қарай айтсаңыз болады. Дайынсыз ба? Аха, ал дайын болсаңыз, Салтанат, айта қойыңыз. Бірінші тұрған еркек адам біздің асыраушымыз. Гүл қорғап тұрды. Гүл қол шатырды қорғап тұр ғой суда. Микрофонды ала қойсаңыз. Бұл жерде ер азамат көрсетіліп тұр. Ер азамат бұл біздің қорғаушымыз болып табылады. Ал гүл қолшатырдың астында бұл қорғап тұр. Яғни ал мына жерде мысық баласын көрсетіп тұр. Бұл жерде бұл ана мен баланың арасындағы тәрбиені көрсетіп тұр. Және таулар бұл біздің болып жатқан өмірімізбен алатын болсақ, ер азамат бұл бізді асырау үшін жұмыс істеп жатса, әйел адам үйінде отырып, бала шағасына жақсы тәрбие беріп, бала шағасымен еркек адамнан қорғаныш алып тұр деп айтсақ болады. Бұл төрт суреттен. Яғни бұл жерде отбасыны бейнелесек болады бір сөзбен. Еркек пен әйелдің арасында және бала шағасының арасында махаббат пен бір-біріне деген қамқорлықты көрсетсек болады. Қорғаныш, сондай нелерді көрсетсек болады бейнені. Бәрекелді. Жақсы. Я, шында да қазақ гүлге теңейді ғой, қазақтың қызын әйелді гүлге теңейді. Оны міндетті түрде біз аялаймыз, сақтаймыз, жат көздерден сақтаймыз. Ал биік-биік тауларымыз ол біздің биіктігімізді байқатады әр адамның. Қазір енді білімді, нағыз білімді ұрпақтың заманы келе жатыр дейді ғой. Сәл сол жағынан да алып қоса салсаңыздар, артық етпейді менің ойымша. Өйткені әр үйдің егесі болған азаматтарымыз білімді болса, біздің ұрпағымыз да білімді болары сөзсіз талай биік тауларды бағындырады деген ойды қосақ еттім келіп тұр. Рахмет. Ал ендеше кезекті жаңылпашқа береміз. Екі
топ бір-біріне жаңылпаш айтудан жарысқа түсетін болады. Яғни қаз қалпында айна қатесіз жылдам түрде қайталап беру үшін біз сіздерге кезекті береміз. Микрофонды берейік. Жаңылпаштарыңыз дайын ғой. Айгерім, сіздер бастасаңыздар. Салтанат келінің тобы қайталап берсе, одан кейін салтанат келінің тобы сіздерге жаңылпаш айтатын болады. Сүртеген сүрінген бе, сүрінген сүртеген бе? Кім қайталайды екен? Тағы бір қайталап өтсін бе? Аха, тағы бір қайталап өтейік. Сүртеген сүрінген бе, сүрінген сүртеген бе? Сүртеген сүрінген бе, сүрінген сүртеген бе? Сүртеген сүрінген бе, сүрінген сүртеген бе? Дұрыс па? Бәрекелді. Ал енді сіздердің жаңылпаштарыңыз қандай болып тұр? Жаңылпаштан Жанель жасырайын деп тұр, иә? Қарсы командаға. Жылдамдыққа да мән береміз. Және қаз қалпында қайталап берсеңіздер, иә? Шатаспай. Көпке бекер өкпелеме, өкпе төкпе, тектен текке өкпелеме. Тағы бір қайталап өтсеңіз, жаңада сізге екі рет айтқан болатын, сізде екі рет айтыңыз, иә? Көп бекер өкпелеме, өкпе төкпе, көптен... Тектен текке өкпелеме. Микрофонды. Көп бекер өкпелеме, көктен бекер... Қайталай ма? Көп бекер өкпелеме, өкпе төкпе, тектен текке өкпелеме. Көп бекер өкпелеме. Көп бекер өкпелеме. Тектен текке өкпелеме. Қабылдаймыз ба? Көк бекер өкпелем бе? Памятный отыр. Тектен текке өкпелеме. Көк бекер өкпелеме, өкпе төкпе, тектен текке өкпелеме болар. Аха, тектен текке өкпелеме. Болды ғой, ә? Соңғы рет айтып көреміз ба? Жоғалды тоқтатамыз ба? Тілі анайды, анық айтып тұрған жоқты. Басы түсінікті болғанмен, ай жақ түсініксіз болады. Жарай, тағы бір айтшы. Көп бекер өкпелеме, өкпе төкпе, тектен текке өкпелеме. Көп бекер өкпелеме, көкпен текке өкпелеме, тектен бекер ма? Жарайды. Жарайды, қабылдаймыз. Ал, олай болса, сарапшыларға кезекті берейік. Біздің келіндерімізді бір емес үш рет сынға алдық. Сауалдар жасырдық, суреттер арқылы сауал жасырдық, соңында жаңылпаштан сайысқа түсті. Енді сіздердің пікірлеріңізді білсек, келіндерімізге қаншалықты көңілдеріңіз толады? Бірінші келін жаңағы ырым туралы айтылды ғой енді бірінші. Өте жақсы жауап берді негізінде. Екінші келініміз де жаңағы түйе немен еді? Түйе мұрындық. Ол жауабы да жақсы көңілге қонатындай болды. Жарайсыңдар деген келеді. Олай болса, асығымызды ұсынып қояйық, келіндерімізге. Бірінші сұрақ бойынша, қанша асықтан бересіздер? Екі топқа. Бір-біреуден бересіздер ма? Солай ғой, екі топқа да бір-бір асық қостық. Жақсы. Екінші, суреттер сөйлейді. Суреттер бойынша. Бірінші келінің өзім ойым, ойын жинақтап айта алмады. Екінші келінге енді көмектесті. Екі асықтан. Екі асықтан береміз, бірінші келінге енді бір асық. Екеуіне де екі асық беріп жатсыздар ма, жоқ әлде? Бірінші келінге бір асық. Бірінші келінге бір асық, екінші келінге екі асық болды ғой, жақсы. Ал енді жаңылпаш бойынша. Жаңылпаш бойынша бірінші келін дайындалды. Жақсы дайындалды, жақсы жауап берді. Мына екінші салтанат келін жағы өте мүдірді.
Және де өзді жақсы білмей жаңылып басты. Аняқта да шатастырды. Сол себептен аняқа екі асық, мінеқа бір асық. Иә, сонымен екі жақ теңгеле жатыр былайша. Ал енді соңғы кезеңге келіп жеттік. Яғни дәм-думан сайысы қазақтың ұлттық тағамдарын дәріптейтін боламыз. Соңғы кезең дәм-думан сайысы. Біздің келіндеріміз дәм дастархандарын дайындап, сіздерге жақсылап түсіндіріп өтетін болады. Оған дейін мен ортаға көркем әжелер тобының әжелерін шақырғым келіп тұр. Хабарымызды тағы да әнменен әрлеп алсақ деп едім. Екеуіңіз ортаға шақырамыз және бір емес екі бірдей әнді ортаға салып берсеңіздер. Қазақтың ұлттық әндерін тыңдайық. Эфирде керемет келін, соңғы кезең дәм-думан. Біздің келіндеріміз өздерінің арнайы дайындап әкелген ұлттық тағамдарын таныстыратын болады. Кезек Айгерім келінізде. Айгерім, сол жерден таныстырып, сол жерден көрсете берсеңіз болады. Нан
менин үлкөн нан Тасарханның үлкөн асатасы нан дейді ғой, я. Көрермендерімізге көрсетіп қойсаңыз болады. Асатасы нан демекші. Жаңа дегенде барлық нанды өзім қолымнан пісірдім. Сәукеле нанды да, жаңа дегі дұмалақ бауырсағымызды да, күлше бауырсағымызды да бәрімді. Барлығы өзімнің қолымнан шыққан сұмпыларым. Бәрекелді. Бұл қазіргі қалай айтсам болады, хит болып жатқан құдалықтардың хит болып жүрген бас, ішінде кәдімгі өзіміз нелерге берілетін қойдың басы, жаңалы қария кісілерге беріліп жатқан, ішінде кәдімгі қойдың басы піскен бас, сыртынан кесіп көрсетсем. Кәдімгі піскен. Бәрі піскен. Еті де пісіп. Ауыз тестер деген ойдамын. Керемет. Тамаша. Дәм дастархандарыңыз лайым берекелі болсын. Наурыз көжеміз бар. Наурыз көжеміз бар. Наурыз келе жатыр. Наурыз көженің ішіне қанша түрлі дән қосамыз? Жеті түрлі не қосамыз? Дәнді дақылдар. Күрішіміз, жүгері, бидайымыз, ноқатымыз, ловиямыз. Дайындап әкелген жайым бар. Айран қатып, құртты езіп істеген. Керемет, тамаша. Ал, олай болса, салтанат келінге кезекті береміз. Салтанат келінің де дастарханынан мен осы наурыз көжені көріп тұрмын. Өйткен ұлыстың ұлы күні наурыз мерекесіне орай біздің келіндеріміз ұлттық мінекей көжемізді дайындап алып келіпті. Қазақтан бұрыннан келе жатқан наурыз көжеміз жеті түрлі дәмдеуіштерден дайындалады. Бұл қазақ әр дастарханда күніге дайындалса деймін. Неге десеңіз, бұның ішінде әр түрлі витаминдер бар. Ішінде ет, жаңағыдай күріш, жеті түрлі оннан жасалған заттар бар. Бұны бұрын бізде ата-бабаларымыз арнайы мал сойған бұған. Мал сойып, бұны көп көже, наурыз көже және де әр түрлі атаулармен атап көп көгіміз мол болсын деген мағынада көп істеген. Одан арғарай нанымыз, бауырсағымыз күнде дастарханымызда қойылатын, береке алып келетін, оннан жасалған нан. Бәрекелді. Керемет. Мінекей, біздің келіндеріміз ұлттық тағамдарды дәріптеп өтті. Ал енді сіздер соңғы кезеңге асықтарыңыздан қанша асықтан бересіздер, қысқа нұсқа айтып өтсеңіздер, өйткені бізге берілген уақыт өзінің мәресіне келіп жетті. Арғы келінге 5 асық. 5 асық бересіз ғой, иә? Жақсы. Бергі келінге енді еңбегін бағалап жатырсыздар ғой, былайша айтқан кезде. Аха, бергі салтанат келінге? Бергі келінге 3 асық. 3 асықты береміз, иә? 3 асық. Жақсы. Сенікі сәл аздау екенді, келіндікі өте көп. Анау еңбек жатырған. Жақсы. Ал олай болса, мен ортаға шақырам, сіздерді сарапшы ретінде ортаға шығып, ойларыңызды түйіндеп, және біздің келіндерімізге алғыс хаттарыңызды ұсынсаңыздар, және ортаға мен екі келінді де шақырғым келіп тұр. Келе қойыңыздар, біздің хабарымыз өзінің мәресіне келіп жетті. Аха, сонымен қорытындылап жүрейік. Енді қорытындылағанда бір жағынан келіндерге рахмет. Осындай керемет келін жобасына уже биыл 2-ші жыл болды ма, Түркістан телеарнасының келіндерге деген сіздерге деген мүмкіндік беріп отыр. Осы жерге келіп ашыласыңдар. Мен біліп отырмын, келесі жол келгенде бұдан да бетер ашылып, сөйлейтін боласыңдар. Осыдан кейін мен естуім бойынша керемет келінге қатысқан келіндер көбісі кәсіпкер болып кетіп, өнерлерін ары қарата дамып, кейбірі әнші болып кетіпті. Кейбіреулері вообще тігінші болып кетіпті. Сол кісілердің жолдарын берсін. Бүгін енді сәл нелеу болды, қобалжу болды. Аяқ жағында уже ашылып келе жатырсыз. Алғыс хатымызды ұсынсақ, Әне папай, өзіңіз хабарлап жіберсеңіз, және екеуіңіз екі келінге ұсынсаңыздар. Гауһар ханым, микрофонға, микрофонға. Аха, толықтырып оқысаңыз, қандай номинация беріліп жатыр?
Керемет келін телевизиялық ұлттық жобасының 2-ші маусымында қатысып үлгілі өнер көрсеткені үшін Салтанат Найманбай қызы номинациясы марапатталды. Қандай номинация? Номинацияны айтсаңыздаршы. Үлгілі топ. Үлгілі топ номинациясымен Салтанат келінің тобын марапаттаймыз және алғыс хатымызды ұсынамыз. Лайым көптің алғысына бөлене беріңіздер. Осылай үлгілі ұйымшыл отбасы бола беріңіздер. Ал біздің Айгерім келінге... Керемет келін телевизиялық орталық жобасының 2-ші маусымында қатысып үлгілі өнер көрсеткен үшін өнерлі топ Айгерім Нұрқазы қызы. Өнерлі топ деген номинацияменен Айгерім келінді марапаттайтын боламыз. Яғни өзінің өнерімен, қол өнеріменен бүгінгі жобада халықтың көңілінен шықты деп ойлаймын. Олай болса, қымбатты көрермен, сіздер бір апта бойына дауыс бере аласыздар. Түркістан телеарнасының YouTube желісінде Салтанат келінге және Айгерім келінге өздеріңіздің дауыстарыңызды бересіздер. Бір апта бойына ең көп дауыс жинаған жеңімпазды келесі аптада дәл осы уақытта біз анықтайтын боламыз және айлық қорытындыда тағы да көретін боламыз. Ол кезде арнайы орындар берілет, сый-сияпаттар, біздің саяхат сыйлықтарымыз берілетін болады. Ендеше іске сәт дейміз, біз екі келініміз асықтардың саны бойынша ұпай жинаған екен. Салтанат келін 15 асық жинап, әрқайсысы 10 ұпайдан 150 ұпайға ие болып отыр. Айгерім келін 17 асық жинап, әр асық 10 ұпай болғанда 170 ұпайға ие болыпты. Сіздердің халықтың берген дауысына дәл осы ұпай сандарыңыз қосылатын болады. Бұйырса, келесі аптада сіздермен керемет келін жобасында қайта жүздесеміз деген ойдамын. Сау саламатта болыңыздар. Керемет келін.